Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін Ресей президенті Владимир Путин Украинадағы соғысты қандай жағдайда аяқтауға дайын екенін айтты. Ол аталмыш мәлімдемені бейбіт ұсыныс деп жасады. Алайда ол бейбіт ұсынысқа қарағанда ультимативті талаптарға көбірек ұқсайды. Сонымен Ресей президенті Владимир Путиннің ойынша Украинадағы соғысты аяқтау үшін келесі мәселелер шешілуі тиіс. Біріншіден, Украина өзінің заңды территорияларынан, яғни Херсон, Запорож, Луганск, Донецк және Қырымнан бас тартып, аталмыш аймақтағы әскерін шығару міндетті болып саналады. Егер Украина аталмыш талаптарды орындайтын болса, ендеше Украинаның шығарылатын әскеріне Ресей тарапынан қандай да бір шабуыл іске аспайды, яғни Украина әскерінің қауіпсіз негізде шығарылуына Мәскеу кепілдік бермек. Екіншіден, Киев НАТОға қосылмайтынын ресми жариялауы қажет, яғни Киев тарапынан қандай да бір әскери блокқа кіруге тыйым салынады. Үшіншіден, Ресейге салынған халықаралық санкциялардың барлығы алынып тасталуы міндетті болып саналады. Және төртіншіден, Украинаның 5 оккупациядағы аймақтары, облыстары аннексиядағы халықаралық қауымдастық тарапынан Ресейдің территориясы деп мойындалып, халықаралық құжаттарда ол негізде көрсетілуі қажет болып саналады. Егер де осының барлығы шешілетін болса, ендеше Ресей бүгін ақ соғысты аяқтап, келіссөздер үстеліне отыруға дайын екенін мәлімдеді. Алайда бұл абсурдтық ұсынысты Киевте батыс тарапы да қабыл алмайтыны түсінікті еді. Киевтің реакциясы көп ұзамай белгілі болды. Украина тарапы Ресейдің ұсыныстарын ультимативті талаптар деп атап, оны ақылға қонымсыз деп сипаттады. Батыс тарапы да Киевтің мәлімдемесіне ұқсас үндес болып саналатын мәлімдемелерді жасады, және Ресей президенті Владимир Путиннің жасаған мәлімдемесі ол бейбіт ұсынысқа қарағанда агрессиялық саясатты жүргізетін Тиранның кезекті мәлімдемесіне көбірек ұқсайды дегенді айтқан болатын. Ресей президенті Владимир Путин өзінің ұсынысының қабыл алынбайтыны және батыс тарапынан, Киев тарапынан бұл ұсынысты кері қайтаратынын жақсы түсінген сияқты. Алайда осындай бір реакцияның болатынын біле тұра Путин аталмыш ультимативті талаптарды не үшін қойды деген сұрақ туындайды. Бұл әрине алдыда болатын Швейцария саммитімен тікелей байланысты. Алдағы күндері Украина соғысына байланысты Швейцарияда саммит өтеді, және аталмыш саммитке қатысқан мемлекеттер Украина соғысын аяқтауға қатысты ортақ құжатты қабылдап, ортақ көзқарасын жариялайтын болады. Міне осы бір ортақ көзқараспен Ресей тарапы келіспейтінін және Украинадағы соғысты өзінің көзқарасында аяқтауға ниетті екенін көрсету үшін осы бір ұсынысты Швейцариядағы құжаттың қабылдануының алдында бірінші болып жариялап үлгерді, мәлімдеп үлгерді. Және Ресей президентінің жасаған мәлімдемесі қазіргі уақытта әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінде кеңінен айтылып, таралып, талқыланып жатыр. Путиннің соғысты аяқтауға қатысты ұсынысы мен Владимир Зеленскийдің соғысты аяқтауға қатысты көзқарасы бір-біріне кереғар болып келеді. Украина президенті Владимир Зеленский осыдан 2 жыл бұрын 10 пункттен тұратын бейбіт формуланы жариялаған болатын. Ол формулаға назар аударатын болсақ, соғысты аяқтау үшін Украинаның территориалдық тұтастығына толық кепілдік берілуі тиіс, және Украинаның 1991 жылғы шекарасы толық қалпына келуі қажет болатын. Оның ішінде Қырым да бар, Одан бөлек Украинаның аумағындағы Ресейдің барлық әскері шығарылып, Украинаның қауіпсіздігіне кепілдік берілуі тиіс болып саналады. Ал Украина өзінің қауіпсіздігін НАТОға мүше болу арқылы қамтамасыз еткісі келетінін бірнеше мәрте айтқан болатын. Ал Ресей президентінің ұсынысында бүгінгі жасалған ендеше Украинаның 20%-ға жуық аймағы Ресейге өтіп, Украина НАТОға кірмейтінін ресми түрде мәлімдеуі тиіс деген көрсетілді. Яғни екі ел басшысының соғысты аяқтауға қатысты көзқарастары бір-біріне мүлде қарама-қайшы екенін көріп отырмыз. Демек, алдағы уақытта келіссөздер мүмкіндіктері тарылып, ұрыс таласында зеңбіректің үні көбірек шығатыны белгілі бола түскендей. Ресей президенті санкциялардың алынып тасталуы тиіс дегенді бүгін айтып қалды. Ал Украина соғысына байланысты Ресейге салынған санкциялар алына ма? Менің ойымша ол екі талай. Алдағы уақыттарда санкциялар күшеймесе азаймайтын сияқты, және Ресейге салынған санкциялар бірнеше жылды, 5-10 жылды, тіпті Иранға салынған санкциялар сияқты ондаған жылғы қамтуы ықтимал. Біріншіден, осыдан 2 күн бұрын Ұлыбритания мен Америка құрама штаттары Ресейге салынған санкцияларды күшейтті, және Мәскеу биржасына тікелей санкция салып, евромен және доллармен айырбас жасауға қиындата түсті. Міне осы бір мәселеге байланысты қазіргі уақытта Ресейдің экономикалық нарығында үлкен абыр-сабыр болып жатыр. Екіншіден, бүгін Италияда өтіп жатқан үлкен жетіліктің Украина соғысына қатысты ортақ мәлімдемесі жасалды. Аталмыш мәлімдемеге назар аударатын болсақ, Ресей Украинаға басып кіріп,
оның инфраструктурасын, экономикасын, қалаларын қиратты, халқына зиян келтірді. Осыған байланысты Ресей Украинаға кемі 486 миллиард доллар өтемақы төлеуге тиіс дегенді айтты. Аталмыш өтемақыны Ресей төлемесе, ендеше Ресейдің батыста бұғатталған активтері шешілмейді, яғни Ресейге берілмейді дегенді айтқан болатын. Осы мәлімдемеге қарап, Ресейге салынған санкциялардың күшеймесе, олардың азаймайтынын түсінеміз. Ал батыс тарапынан Украинаға берілетін көмек азая түсе ме? Яғни Украина НАТО-ға кірмеу үшін НАТОның Украинаның қолдауы азаю қажет қой. Ендеше НАТО тарапынан Украинаға берілетін көмек азая ма дегенде сұрақтар туындайды. Көріп отырғанымыздай, соңғы уақыттарда Украинаға НАТО тарапынан жасалған біршама шектеулер алынып тасталды. Біріншіден, Украина тек қана оккупациядағы аймақтарда емес, сонымен қатар Ресейдің заңды территориясы болып саналатын аймақтардағы әскери нысандар мен стратегиялық нысандарды атқылау мүмкіндігіне ие болды. Екіншіден, алдағы уақыттарда Украинаға батыстық үлгідегі ұшақтар келе бастайды. Үшіншіден, ендігі таңда Украинаға берілетін көмек НАТО мемлекеттері тарапынан ерікті негізде емес, міндетті түрде берілетін болады. Яғни осы уақытқа дейін НАТО-ға мүше мемлекеттер ерікті негізде Украинаға көмек беріп келген болса, ендігі таңда НАТО-ға мүше мемлекеттер Украинаға берілетін көмекті міндетті негізде жүзеге асыруға тиіс. Бұл соңғы өзгерістер болып саналады, және ең соңғы өзгеріс ол Украинаға берілетін көмекті координациялау мәселесіне байланысты. Осы уақытқа дейін Украинаға көмек беруде Рамштайн деген формат қалыптасқанын білесіздер. Рамштайн форматы бойынша әлемнің 40-тан астам мемлекеті Украинаға әскери және экономикалық көмек беріп келген болатын. Және ол аталмыш форматтың координациясын Америка Құрама Штаттары жүзеге асырды. Алайда ендігі таңда Украинаға берілетін әскери көмекті Америка Құрама Штаттары емес, НАТО координациялайтын болады. Бұл не үшін жүзеге асырылып жатыр? Неге осындай өзгеріс қазір уақытта болуда? Ол Америка Құрама Штаттарындағы саяси науқанмен тікелей байланысты. Яғни Америка Құрама Штаттарында қараша айында өтетін сайлауда Трамп жеңіске жететін болса, ендеше Украинаға берілетін көмекте тағы бір мәселе туындауы мүмкін. Сәйкесінше координация мәселесі де қиындауы ықтимал. Міне осындай бір мәселелер туындап қалмауы үшін координация мәселесін қазіргі уақытта НАТО өзінің қолына алып жатыр. Яғни осындай өзгерістердің болып жатуы НАТО тарапынан Украинаға берілетін көмектің де қолдаудың да арта түсетінін білдіреді. Демек, алдағы уақытта біз Ресей мен Украина арасындағы соғыс келіссөздерге қарағанда ұрыс даласында шешілуге бейімдірек фазаға ауысатынын түсінеміз. Қысқаша айтқанда осы. Сау саламатта болыңыздар.